Премьер-министр Алихан Смаилов экономиканы демонополизациялау жөніндегі комиссияның отырысын өткізді. Жиында мұнай өнімдері, бензин, солярка секілді жанармайлардың негізсіз қымбаттауына жол бермеу, нарықты делдалдардан тазарту секілді монополияға қарсы шаралар қаралды. Сондай-ақ әуе тасымалы нарығында да құнның негізсіз шарықтап жатқан айтылды. Отырысқа қатысушылар бұған заңнамадағы кемшін тұстар әсер етіп жатқанын айтты. Сондықтан үкімет басшысы монополияға жол беріп отырған құжатты қайта қарауды тапсырды.